Кеңес дәуірінде әскери борышын өтеген әкелеріміздің сарбаздық өмірі өзінше бір хикая ғой. Ол кісілер бүгінгі бір жылдық әскери қызметке сыни көзқарасты. Ал қазіргі 40 күн тер төгіп, әскери билет иеленетіндерге тіпті шүлігетіндер көп. Қысқа уақытта қатардағы жауынгер атанғандармен ревю тілшісі сұхбаттасып қайтқан еді. Бүгінгі талапқа ерген жастар білім алуды, отбасын құруды, ақша табуды жауынгерлік қызметтен жоғары қояды. Заманына қарай амалы. Алматы қалалық әскери техника мектебінің 150 түлегі үшін бүгін ерекше күн. Жиылған жұрт жақынын ұзақ әскери сапардан қарсы алғандай атмосфера мұнда. Қару ұстау әдісі, саптағы қозғалыс, жекпе-жек өнерін жігіттер паш етіп жатыр. Бірақ бір жыл сарбаз атану мен 40 күнде әскери билет иемденудің айырмасы қанша? Білмеймін, бірақ енді қазіргі уақытта осы 45 күндік служба дұрыс деп ойлаймын өз басым. Енді болашақ жұмысқа әскери билеттің қажеттілігі біріншіден. Служба емес қой. Бір ай не ол садик қой. Шынайы солдат бір жыл қой. КСРО тұсында 2 жылдық әскери борышты өтеп қайту туыс пен замандас алдында абырой. Жауынгер атанбай қалу тірідей өлгенмен тең еді. Әрі сұлулардың да сынына ұшырайсың. Ол уақытта айлап келер бір хатқа жұрт қанағат етсе, бүгінгі жас жұбайлар өз жарын 40 күнге әрең қияды. Әрине сағынасың, бірақ енді өзің әскери жына борышын орындау үшін енді күтесің, шыдайсың. Отан алдындағы борыштан қысқа уақытта құтылудың құны 263 мың теңге. Оған мәжбүр етіп тұрған тіршіліктің қажеттілігі. Қарулы күштерге бару үшін военный билет керек болғаннан кейін бардық. Әр ер азамат өзінің осы әскери борышын өтеуі тиіс, ол міндет. Алматы қаласының қорғаныс істері жөніндегі департаменті өңір бойынша жылына 150 адамнан 7 мәрте жауынгерлер дайындайды. Денсаулығы мығым 22-27 жастағы азаматтар сапқа жарамды. Оқуды бітіріп, сарбаздықтың қысқа трейлерін көріп қайтуға болады. Ойын бар, барып қайтуға. Ол бір жылдық болмаса да осындай 45 күндікке барып. Отан алдындағы борышты сәтті коммерцияға айналдыру әскери билетке зәру жігіттерге оң болып тұр. Бірі сынар, бірі жақтар. Бірақ қалтаңызда бір тілім қағаз бен балаңызға көрсетер фотоестелік бар. Бастысы. Сетін Оянбайұлы, Руслан Хасанов, Ревю жаңалықтары.